Жаңақорған ауданының Шалқия кентінде жан түршігерлік оқиға болды. 13 жастағы қыз баланы ауыл тұрғыны зорлап айуандықпен өлтірген. Күдікті ұсталды, тергеу басталды, бірақ ауыл тұрғындарында маза жоқ. Себебі бұған дейінде елді мекенде осыған ұқсас жағдайлар болған, сондықтан күдіктінің отбасын ауылдан көшіруді талап етуде. Оқиға дәл осы жерде болған. Дилназ міне бірінші қабаттағы пәтерде тұрған отбасының тұңғышы әп-әдемі қызғалдақтай құлпырып келе жатқан, өсіп келе жатқан қыз бала ойламаған сәтте қыршынынан қиылды. Ауыл тұрғындарының айтуынша үйдегі үш қыздың үлкені Дилназ бұл кезде үйде жалғыз отырған анасы жұмыста болған. Үйінің ішінде жасалған не? Көзге көрініп тұр. Сорда шешіндірген. Сорда киім, пышақ қалған қасында. Сомен біз куәгерлікке алып берді сол жаққа. Азаптаған әптен, зорлаған, төбеге апарған, екіншіде шыққан. Басына шлакоблок, бүтін шлакоблокпен ұрып, өлтіріп тастаған. Ауызбен жеткізу мүмкін емес. Тамақтан отравление деп қайтыс болды дедік. Шешесі әлі бұндай азаппен өлген. Білмейді оны. Бұдан кейінгі екі қызы бар. Біреуі 5 оқиды, біреуі 3 оқиды. Қалған екеуін енді қайғысы қойып сақтайды енді. Жан түршігерлік оқиға елді есеңгіретіп тастады. Ауыл халқының ашу ызасында шек жоқ. Себебі бұған дейінде мұнда жаға ұстатарлық жағдайлар болған. Жәмила Әбішеваның 11 жастағы қызын 10 күн бұрын осы кенттің тұрғыны зорлайын деп жатқанда келін үстінен түсіп құтқарып үлгерген. Бұған қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеу жүруде. Ал жасөспірім қатты қорқып қалған, қазір туыстарының үйінде тұрып жатқан көрінеді. Ертен кезде мына сұмды оқиғаны естиді. Бұл оқиғаны естігесін ол қыз қалай сабақ оқиды, ол қыз қалайға да ары қалай қалай өмір сүреді. Жазасыз қалмау керек, жазалансын. Гүлнар Ақпанбетованың да кіп-кішкентай қызы зұлымдықтың құрбаны бола жаздады. Абырой болғанда мұны да біреулер көріп араша түскен. Менің 5 жасар қызымды жаңағы үйіне кіргізіп алып сүйрелеп әкетіп баратқан жерінен бір кішкентай бала құтқарып қалған. Осыдан бір 15 күн бұрын. Тұрғындардың айтуынша жұрт күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылған. Себебі 3000 тұрғыны бар кентте жұмыссыз бос жүрген жас көп. Мынау көп қабатты үйлер қаңырап бос тұр. Алқам-салқам ғимараттың іші ғана емес, сырты да үрей тудырады. Жалпы ауылда тәртіпті күшейту керек дейді жұртшылық. Неге қазандар жүреді наркомандар? Притон қайда? Неге ұстамайсыңдар? Құмырсқаны өлтіргенше ұясын өлтіру керек оның. Халық күдіктінің отбасын ауылдан көшіруді талап етуде. Балалардың болашағын алаңдайды. Шалқия кентінде болған оқиға орай бүгін құзырлы орын өкілдері ресми ақпарат берді. Алдын ала тергеу жұмыстары басталды. Осы қылмыстыққа күдікті ретінде Жаңақорған ауданы Шалқия ауылының тұрғыны азамат ұсталынып, қазір уақытша ұстау абақтысына оқшауландырылды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Қалған мәліметтер тергеу құпиялығына байланысты жария етілмейді. Әзірге белгілісі күдіктінің жасы 31-де, бұған дейін де сотты болған. Шалқия кентінде анасымен бірге тұрған. Ақерке Берікбекқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қызылорда телеарнасы.